Абай Құнанбаев карантин мен вируспен қалай байланысты деп тұрсыз ба? Біз Абай атамызды ұлы ақын, ағартушы қазақ әдебиеті мен мәдениетінде ерекше орын алатын тұлға деп танимыз. Алайда оның өмір сүрген кездерінде қазіргі коронавирустай оба ауруы деген індет болған. Орысша чума. Бұл тарих-марих арнасының арнайы шығарылымы және бүгін Абай Семей қаласында оба ауруына қарсы қалай күрескенін қарастырамыз. Бірақ бастамай тұрып сіздерге бір өтінішім бар. Арнаға жазылып, лайкты лүпілдей ме? Сол лүпілді қойып, ұзын бір комментарий тастасаңыз тіпті керемет болушы еді. Алдын ала сіздерге алғысымды білдірейін. Ал енді бастаймыз. Бұл оқиға Мұхтар Әуезовтың Абай жолы кітабының 4-ші тобының Түн-түнекте деген бөлімінде айтылған. Шамамен 1892 жылы Абай Құнанбаев Семей қаласына жеке шаруалармен келген. Бірақ келген кезде қалада жаман бір ауру жүргенін естиді. Ол аурудан көптеген адамдар көз жұмғанын біледі. Бар жағдайды білу үшін ол Павлов атты досын шақырады. Павловтың әйелі дәрігер болғандықтан ол Абай атамызға осындай мәліметтерді айтқан. Оба ауруы Үндістанда шығып, бүкіл әлемді шарлап, елімізге де жеткенін айтқан. Бұл ауруға шалдыққан адам тез көз жұматынын айтқан. Және де оба ауруы неліктен тез тарап жатқанын түсіндірген. Қалай тарап жатқанын мен де айтып кетейін. Адам қайтыс болған кезде қазақ халқы жаназасына көп адам болып жиналады. Жаназа дейтін адам қайтыс болғанда оқылатын намаз бен оған жасалатын дұға. Жаназада адамдар көп болғандықтан ондағы кейбір азаматтар оба ауруына шалдығып қалып, көп ұзамай қайтыс болады. Қайтыс болған адамның жаназасына қайтадан көп болып адам жиналады. Онда тағы біреу ауырып қалады. Осылайша ауру тез тарап кетеді. Оған қоса адам осы өмірден кеткеннен кейін жаназасынан бөлек оған 7-сін 40-ын беріп жатады. Онда да көп адам жиналады. 7-сі мен 40-ы деген ол адам қайтыс болғаннан кейін 7 күн және 40 күн өткеннен кейін оқылатын Құран, жасалатын дұға. Осылайша қазақтың бір-біріне деген жанашырлықтың кесірінен ауру тез тарап жатады. Бұны ескерген Абай мен Павлов осындай шешімге келді. Аурудың таралуын тоқтату үшін жаназасына 7-сіне 40-ына азғантай ғана адам жиналып, тек қана бір молданы шақыруға бел буды. Осыны қарапайым халыққа жеткізу үшін Абай Сармолла деген молданы шақырады. Сармолла болса, осы аурудың арқасында кейбір молдалар байып бара жатқанын айтады. Неге байып бара жатыр дейсіз бе? Себебі әрбір жаназа 7-сі 40-ы сайын молдалар ақша алып отырады. Осылайша Сармолла Абайдың ақылына қарсы шығатындар бар екенін жеткізеді. Абай болса Сармоллаға адамдар көп қылып жиналмауы керек екенін түсіндіріп жібереді. Сармолла Абайдың сөздерін мешітте қарапайым халыққа жеткізген, бірақ оған қарсы кейбір молдалар шықты. Себебін алдында айтып кеткен. Олар Сармолланы кінәлап, адасқан деп айыптайды. Сармоллаға қарсы кейбір саудагерлер, яғни бизнесмендер де шығады. Себебі адамдар үйден шықпай отырса, олардың саудасы да жүрмей қалады. Кейбір саудагерлер Абайды орыстың артынан ерген деп кінәлайды, шоқынған деп жала жауады. Көріп тұрғанымыздай қазіргі күндерді осындайды кездестіреміз. Кейбіреуі жағдайды қолданып маскаларды қымбат қылып сатуда. Кейбіреуі адамдарды өтпейтін жерлерден ақша үшін өткізіп жатыр. Ал енді қайта әңгімемізге оралайық. Айтып өткендей Сармоллаға қарсы шыққандар болғанымен оны жақтағандар көбірек болды. Осылайша қазақтар көп болып жиналмайтын болды. Осыған ашулы кейбір молдалар Сармоллаға дұшпандықпен қарай бастады. Себебі олардың табысы азайып қалды. Бірақ ауру тоқтамай жатты. Неге тоқтамайтынын білу үшін Абай Павловтың әйеліне барып мән-жағдайды сұрастырған. Сол отырыста Абай бұл ауру бас кезінде өте қатты таралып кеткенін білген. Және де суық келгеннен кейін ғана бәрі басылатынын білген. Қалай сақтауының да жолын сұрастырып алған. Алатын білімін алып, Абай атамыз базар, рыноктарға барып ауру кезінде қалай гигиена сақтауды халыққа түсіндірген. Ол кезде антисептиктер болмағандықтан Абай қолды ыстық сумен жиі жуып отыру абзал екенін айтқан. Тамақты тек ыстықтай жеу керек екенін түсіндірген. Және де көп қылып адам жиналмауын насихаттаған. Былайша айтқанда Семей қаласында мини карантин енгізгісі келген. Тазалық туралы қатты айтқан. Осындай шаралардың арқасында көптеген адамдар өз жандарын аман қалдырған. Сақтанғанды сақтайды деген осы. Ал Сармолла молдамыз не болды? Жаңаға оның дұшпандары бір ойға келеді. Осы ауруды тоқтату үшін құрбан шалуға бел буады. Құрбандық ретінде Сармолланы таңдайды. Өкінішке орай олар Сармолланы осылайша өлтіреді. 2 аптадан кейін ауа райы суыта бастап, оба ауруы да кете бастайды. Жаңағы молдалар мен саудагерлер ол құрбандықтың арқасы деп айта бастайды. Халық өзінің қараңғылықтан соған сенеді. Осылайша Абай мен Сармолланың әрекеттері аурудың қатты тарап кетуіне жол берген жоқ. Талай жандардың өмірлері сақталып қалды. Тарихты өткен қателіктерді қайталамау үшін оқимыз. Сол үшін қателікті қайталамай, қолдарымызды жуып отырып гигиена сақтайық. Ал егер осы арнаның дамуына үлес қосқыңыз келсе, көрсетілген реквизиттар бойынша көмектесе аласыз. Реквизиттар астында жазылған. Сіздермен болған тарих-марих. Қолдарыңызды жуып, мұрындарыңызды шайып жүріңіздер.